Саламатсыздар ме? Бүгін мен сіздерге шағын ғана жеңіл салатты көрсетейін деп отырмын. Ол үшін бізге керек қияр, помидор, қызылшаның жапырағы, сыр, сұйық май және де тұз. Қызылшамыздың жапырағын осылай қылып турап аламыз. Қиярымыздың қабығын ашып турауға болады, ашпай да турауға болады. Міне, осындай қылып тірпішті қылып тураймыз. Помидорымызды осындай қылып кубик қылып тураймыз. Сырымызды да осындай қылып кубик қылып, кішкентай қылып тураймыз. Салатқа аз ғана май құямыз, сұйық май. Міне, шағын ғана тез дайындалатын әрі оңай дайындалатын салат дайын болды. Ас болсын. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Рахмет.